Бүгін облыс әкімі Гүлшар Әбдіқалықова Ақжарма, Ақсуат, Тасбөгет және Белкөл кентінің тұрғындарымен жүздесіп, жұртшылықты толғандырған сауалдарға жауап берді. Биыл қала іргесіндегі Жақыпбек Махамбетов ауылына газ құбырын жүргізу жұмыстары қарқын алмақ. Ауқымды жобаға бюджеттен 2 миллиард 439 миллион теңге қаржы бөлінді. Ал Баймұрат Батыр ауылына дәрігерлік амбулатория салып, электр желілерін жаңарту көзделуде. Осы және өзге де ауқымды жобалар туралы әріптесім Елжас Әбділда тарқатады. Ақжарма ауылдық округіне қарасты Талдарал елді мекенінде республикалық лепрозорий орталығы орналасқан. Кеңестік кезеңде мұнда білікті мамандар шақыртылып, олар тұрғын үймен қамтамасыз етіліпті. Мына екі жатаққана сол тұста салынған. Қазір тек біреуінде ғана санаулы отбасы тұрып жатыр, ал екіншісі қаңырап бос тұр. Сондықтан ауыл азаматтары аймақ басшысына осы нысандарды бір кәдеге жарату жолын ұсынды. Яғни тозығы жеткен мына ғимаратты жеке кәсіпкер өзі қаржыландырып, спорт үйірмесіне айналдыруға ниетті. Ал екінші жатаққана тұрғындары пәтерді өз атымызға аударып берсе дейді. Елдері өздері алып өздері ремонттап алғысы келеді. Балансқа берсе болды дейді. Бізге балансқа берсе болды. Мен енді тұрып жатқаныма 17 жыл болды. 7 жылда тұрсам, ашық пайдалансам, мен жеке құқығыма ешкімнің дауы болмайды деген заң бойынша. Қарайық юридическе мүмкіндіктерін. Керсе көбейе берсін, балабақша да жоқ бұл жерде. Мына жерден бір балабақша ашам дейтін болса, ауылдың жанынан тіпті халыққа жақсы болар еді. Ал былайша халық енді осы ғой, мені көріп отырсыздар. Сосын бір мәселе бар, малдың жайылымы. Бұл ауылда отқасын елді мекенде көп шамалақ адамдар істейді, мына больницада, бюджетный мекеме, мына школда істейді, медпунктта істейді, қалғандары жұмыссыздар ғой енді. Сосын малмен күн көріп отырған адамдар, ол малды жаяйын десе мына аяғында да аяқтан егіт, мына аяғында мына шеттен жаңағы поша поша болады да егін егеді. Мұнан соң аймақ басшысы Баймұрат Батыр ауылының тұрғындарымен жүздесіп, ұсыныс пікірлерін тыңдады. Мұнда электр желілерінің тозығы жеткен. Жұртшылық осы мәселені тез арада шешіп беруін сұрады. Биыл тұрғындардың талабына орай бюджеттен 489 миллион теңге қаржы бөлу жоспарлануда. Аядай ауылда дәрігерлік амбулатория мәселесі де өзекті болып отыр. Біз жасы келген адамдармыз. Мынау жастарымыз бар, орта жастарымыз бар, бізде мына амбулатория жағы өте қиын болып тұр. Менің осыны қозғап жүргеніме енді ардагер ұстазбын, 3 жыл болды. Бір жылы осы болайын деп тұрған кезде әкім ауысып кетті ма, білмеймін, соны менен ақша қаралмай тағы да қалып қойды. Қыста бір жүктеп біз үлкен кісілер ояққа приемға бара алмаймыз, жас баланы уколға апара алмайды. Енді оны айтып жеткізу қиын. Осы жылдың ішінде біраз амбулаторияның тізімін жасап, қаржы бөліп салайын деп жатырмыз. Соның ішінде сіздің ауылды да кіргіздік. Ал Ақсуат ауылдық округінің тұрғындары бірнеше жылдан бері көгілдір отынға қосу мәселесін көтеріп келеді. Көпшіліктің талабы ескеріліп, биыл қала іргесіндегі Жақыпбек Махамбетов ауылына газ құбырын жүргізу жұмыстары қарқын алмақ. Ауқымды жобаға бюджеттен 2 миллиард 439 миллион қаржы бөлінді. Сәтін салса, келер жылы ауыл тұрғындары көгілдір отынның игілігін көрмек. Халықтың іздегені, сұранысы осы көгілдір отын еді. Мінекей бастауын тауып, сіздің қамқорлығыңыздың арқасында үлкен қаражат бөлінді. Қаражаттың 1 миллиард 708 миллион дайы келесі жылға қалып тұр ғой. Осыны бері қарай жылжытуға жәрдемдессеңіз. 2,4 миллиард ауқымды. Сондықтан мына ішкі жұмыстар жасалады, ана жақтан магистральды үлкен жұмысы бар. Бәрін қосқанда келесі жылы бітеді енді, Құдай қаласа. Бүгінде Тасбөгет кентіне 30 мыңнан аса тұрғын қоныстанған. Демографиялық ахуал жыл өткен сайын жақсарып келеді. Тиісінше әлеуметтік нысандарға да сұраныс жоғары. Биыл кентте заманауи үлгідегі спорттық кешен бой көтермек. Облыс әкімі нысанның құрылысына қажетті қаражат толыққанды шешіліп, жоба мақұлданған жеткізді. Сондай-ақ Тасбөгетте жаңа емхана салу мәселесі де сөз болды. Бізде Тасбөгетте аурухана бар. Сол аурухананы басқа орынға көшіріп, сол ғимаратты емхананың құзырына береміз деген жоспарымыз бар. Ол енді бұл жерде соған көшкен жағдайда жаңағы халықтың сұранысы толық, бөлмелерінің саны соған тура келіп, жылдың аяғына қарай шешілетін шығар мәселе осы жылдың аяғына. Тұрғындармен жүздесу барысында аймақ басшысы жастардың жай күйі ерекше назарда болу керектігін баса айтты. Бұл ретте кент әкіміне сылдыр сөзге сүйенбей, нақты нәтижеге жұмыс істеу керектігін тапсырды. Саған тапсырма осы, қазір айтпай-ақ қой. Тағы да бір зерделер, қанша жастар бар, нақты цифр, керек емес жалпы статистикадан алып, нақты зерттеңдер. Сосын не істеу керек? Зерделегеннен кейін тапсырма беремін, орынбасарыма бірге отырып қараңдар, не істеу керек жастарына.
Бүгін аймақ басшысы Белкөл кентінің тұрғындарымен де жүздесті. Мұнда бірнеше жылдан бері темір жол үстінен өтетін жаяу жүргіншілер көпірін салу мәселесі айтылып келеді. Бұл түйткілдің түйіні биыл тарқатылмақ. Аталмыш жобаға 225 миллион теңге қаржы бөлінді. Облыс әкімі көпір салу ісінде тұрғындардың қауіпсіздігі айрықша назарда болу керектігін алға тартып, мердігер компания басшысына тиісті тапсырмалар жүктеді. Проект бойынша жұмысты бүгіннен бастап жұмыс басталып жатыр. Мостының ұзындығы 110 метр, биіктігі 8 метр. 8 айға берілген, 8 айдың ішінде жұмысты толық аяқтаймыз деп отырмыз. Осылайша бүгін қалаға қарасты бірнеше ауылдық округ тұрғындарының әлеуметтік мәселелері оң шешім тапты. Айта кетейік, аймақ басшысының сапары енді өзге елді мекендерде де жалғасын таппақ. Елдес Әбілда, Шыңғыс Жұмахан, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.